Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда бағдарламасы студияда мен әнуар карбозов Әсе индексі 0,20 бүтін пайызға төмендеп 2381,82 индекс құрамына кіретін 4 компания компанияның акциялар қымбаттаса үшеуінің акциялары керісінше құлдырап кетті солардың біреріне тоқталып өтсек мәселен қазминеалың құнды қағаздары мыс бағасының төмендеуіне байланысты арзандап келеді қазіргі таңда бір акция бағасы үш бүтін жүзден жетпіс үш пайызға құлдырап үш мың сегіз жүз жетпіс бес теңге екі тиынға тең болды ал қазтрансойлдың үлестік қағаздары дивидендтер төленгеннен кейін екі бүтін жүзден он жеті пайызға қымбаттап бір мың төрт жүз он теңгені құрады кеше S&P global Rating рейтинг агенттігі қазкоммерцбанктің ұзақ мерзімді несие рейтингін би плюстан ға дейін көтерді сонымен қатар халық банктің ұзақ мерзімді несие рейтингтерін тұрақсыздан тұрақты позициясына ауыстырды дегенмен бұл жаңалық акцияларға қатты әсер еткен жоқ себебі құнды қағаздар бағасы бар болғаны нөл бүтін жүзден жиырма төрт пайызға ғана қымбаттады қаржы нарығының табыстылығы тұрақсыз болды валюта свопындағы есеп айырмасы отыз базистік пунктке дейін артып жеті бүтін жүзден елу пайызға тең болды ал репо сегментіндегі көрсеткіш 5 базистік пунктке төмендеп 8 бүтін жүзден екі пайызды көрсетті бүгін ұлттық банк биржадан тыс аукционға екі нотасын шығарды табыстылығы 8 бүтін жүзден он пайыз болатын апталық ноталар 39 тоғыз бүтін оннан тоғыз миллиард теңгеге бағаланды ал 28 күндік ноталардың табыстылығы 8 25 шамасында олар 316 бүтін оннан 6 миллиард тенгеге бағаланған екен. Валюта нарығына келетін болсақ доллар бағамы 1 тенге алпысты ең ғартып, 340 тенге 44 тенгі ғатен болды. Саудам өлшері 90 пайыз ғартып, 150 бүтін оннан 8 миллион долларды құраған екен. Рубль әлсірегеннен кейін төл валютада өз позициясын жоғалтып келеді. Рубль бағамы 5 тенге 39 тейін саудаланған валюта мөлшері 22,5 миллион рубль. Ал евро бағамы 397,5 тейін тең юан 51 тенге 61 тейін шамасында. Сатылымға 1,8 миллион юан шығарылды құрметті көрермен бүгінге айтарымыз осы саудаларыңыз сәтті жүрсін